алты жарым мың шамасында тұрғыны бар солнечный кентінде мемлекеттік тұрғын үй қорынан баспана алуға деп кезекте 205 адам тұр. Және осы мәселені аздап болса да шешу мақсатында кенттің конституция көшесі 3 мекен жайындағы 5 қабатты үй қалпына келтірілуде. Айта кетуіміз керек, үйдің бір кіреберісіндегі 13 пәтерде осыған дейін де халық тұрған, қазір басқа бос тұрған пәтерлерді жөндеу жұмыстары жүруде. Осы үйге біз осы айында келген болатынбыз. Енді қараша айында аларса бітіргенбіз. Әзірге дейін үлгеріп тұрмыз, істеп отырмыз. Осы үйде 55 пәтер бар, 39-ын біз істейміз. Мердігерлер өздерінің мойнына алған жұмысты абыроймен істеп жатыр деуге болады. Тұрып жатқан тұрғындармен тіл табысып, кәріз жүйелерін, ыстық және суық су жылу құбырларын тартқан. Бұдан басқа қаңырап бос тұрса да коммуналдық меншікте емес пәтерлер де бар екен. Жөнделіп жатқан 39 пәтердің 19-ы бір бөлмелі, 5-і 2 бөлмелі, 12-і 3 бөлмелі және 3-і 4 бөлмелі пәтерлер. Үйдің өзі кезінде жатақхана болғасын, оны пәтерлер ретінде қайта салу үшін кейбір қабырғалардан есік шығарылған, ал жөндеу қайта салу жұмыстары қараша айына дейін аяқталады деп жоспарланған.